автогигант алғаш рет өз жұмысын кофе жасайтын машина шығарудан бастаған, кейін велосипед өндірісін қолға алды, соңғысын әлі де жалғастырып келе жатыр. Радиатор торында Арстанның бейнесі бар марканы бәріңіз білуіңіз керексіздер. Дәл таптыңыздар, бүгінгі драйв бағдарламасында Peugeot Citroen маркасының озық технологияларымен таныстырамыз. Француздар осы Экспо 2017 көрмесіне кварц атты концепт кроссоверін әкеліпті. Ассаламу алейкум, кеттік. Рет. Кварц кроссоверінің концепті жұрт назарына 2014 жылы Париждегі мотор шоуда ұсынылды. Бұл көлік автосалонда ең көп күтілген жарқын премьераға айналды. Автомобильдің ерекше дизайны, заманауи талаптарға сай технологиялық жабдықталуы және көлік құрылысында жаңа жеңіл материалдардың қолданылуы автосыншылардың көңілінен шықты. Peugeot компаниясы бүгінде гибридті моторлы көліктерді көптеп шығаруға кірісті. Олар электр тоғы және дизельмен жүреді. Автомобильдер көбінесе еуропалық нарыққа жіберіледі. Жуығырада халыққа бензин плюс электр қуатын тұтынатын көліктерді ұсынатын боламыз. Астанадағы экспоға біз дәл осындай жаңа технологиямен жүретін модельді алып келдік. 2018 жылы, яғни келер жылдан бастап, бұндай автомобильдер біздің нарықта кеңінен сатыла бастайды. Жол талғамайтын купе құрастыру идеясы автомобиль өндірісі саласында жаңа емес. Peugeot компаниясынан бұрын бірқатар еуропалық және америкалық авто өндірушілер бұндай қадам жасаған еді. Алайда ол модельдер аса танымалдылыққа ие болған жоқ. Десе де француздардың кварц моделіне артып отырған үміттері зор. Автомобильдің футуристік экстерьер мен интерьері, жаңа дизайндағы радиатор торы мен шанақ төбесі толық шыныдан жасалуы оны өзге купе кроссовер верлерден ерекшелейді. Көліктің аэродинамикалық мүмкіндіктерін арттыру үшін қосарланған спойлер қарастырылған. Сондай-ақ автомобильдің қауіпсіздік деңгейін жақсарту мақсатында дөңгелектер аумағында тежеуіш дискісін суытып тұратын құрал орнатылған. Автомобильдің дизайнінде мін жоқ. Себебі оны көрмеге қойар алдында біз тұтынушыларға не ұнайтынын зерттеп, талғамдарына сай көлік шығаруға тырыстық. Кварц көлеміне қарамастан өте жеңіл кроссовер. Оның бөлшектердің салмағы аз, бірақ сапасы жоғары материалдардан жинадық. Тестік көліктерді көрмелерге жиі шығаруға тырысамыз. Бұнда халықтың өзі өнімге баға беріп, кемшін тұстарын айтады. Кейін біз жетілдіруге болатын дүниелерді қойын дәптерге түртіп аламыз. Француздардың сөзінше Peugeot кварц моделі сандық тоқыма әдісімен құрастырылған алғашқы автомобиль. Себебі көліктің салонындағы бөлшектердің көп бөлігі қайта өңделген пластиктен жасалған. Ортаңғы консоль базальт материалын қолданылып істелсе, спорттық стильдегі орындықтар қоңыр былғарыдан тігілген. Барлық қаптау материалдары көліктің қозғалтқышына сай экологиялық таза. L'autre avantage de la technologie telle que nous la proposons, автомобильдің алдыңғы дөңгелектерінің көлемі 1,6 литрлі 270 аттың күші бар мотор қозғалтады. Ал арқы дөңгелектері әрқайсына 115 аттың күшін тарататын электр қозғалтқышпен жұмыс істейді. Peugeot кварц өте қуатты көлік. Бұған қарамастан мотордың атмосфераға бөлетін улы заттары көлемі өте төмен.
Peugeot Quartz-қа 6 сатылы автоматты қорап орнатылады. Ол 3 режимде басқарылады. Эконом деңгейінде автомобиль көбінесе электр қозғалтқышпен жүреді. Бірақ қуаты таусыла бастаса, дизельдік мотордың көмегіне жүгінеді. Қарапайым режимде қозғалтқыш кезек жұмыс істейді. Ал спорт батырмасын бассаңыз, барлық мотор бірде іске қосылады. Көліктің жүріс бөлігі пневматикалық жүйемен қамтылған, ол өзінің клиренсін 300-ден 350 мм-ге дейін өзгерте алады. Келер жылдан бастап, тұтынушыларға бұл көліктің үш үлгісі ұсынылады. Біріншісі қарапайым дизельдік, не болмаса бензиндік моторлы болса, екіншісі гибридті. Сонда кварцтың толықтай электр қуатымен жүретін нұсқасы да сатылады. Франция 2040 жылға қарай толықтай баламалы энергия көздерімен жүретін көліктерге көшеді. Еліміздің экология министрі бұл бағытта арнайы бағдарлама әзірледі. Соның аясында шикізатты тұтынатын автомобильдерден мүлдем бас тартпақпыз. Ал оған дейін бензин және дизельмен жүретін көліктерді барынша экологиялық таза және экономды қылып шығаруға тырысып жатырмыз. Экспо 2017 көрмесіндегі француз павильонында кварц концептінен басқа баламалы энергия көздерін тұтынатын өзге де техника таныстырылған. Мәселен, E-Vivacity деп аталатын Peugeot-ның қалалық скутері толықтай электр қуатымен жүреді. Батареялары бар болғаны 3 сағатта 80%-ға дейін энергия жинайды. Осы қуатпен жылдамдықты сағатына 45 шақырымнан асырмай қозғалсаңыз, 60 шақырымға дейінгі ара қашықтықты жүріп өтуге болады. Көрме алаңында скутерден басқа электровелосипед пен самокаттар да ұсынылған. Соңғысы адам көмегінсіз 12 шақырымға дейін сырғанай алады. Салмағы 8,5 килограмм және оны бар болғаны 1 сағат қана қуаттау керек. Яғни көлік нөпірі көп қалаларда бұл таптырмас техникалық құрал. Шкода компаниясы Экспо 2017 халықаралық көрмесінде Кодиак кроссовер мен Суперб седанның үшінші ұрпағын таныстырды. Салтанат рәсім Чехияның павильонында өтті. Компанияның бас дизайнері Йозеф Кабанның сөзінше, Кодиак моделі 7 жолаушыға арналған алғашқы кроссовер. Автомобиль толықтай жарық диодты оптикамен қамтылған. Қазақстандықтарға қозғалтқыштың 3 түрі ұсынылады. 150 ваттың күші бар 1.4 бензин және 2 литрлі дизель, сондай-ақ 180 қуатты 2 литр көлемді бензинді мотор. Кодиак 2 премиум комплектацияда шығарылады. Олар Ambition Plus және Style Plus деп аталады. Шкода Superb жөнінде тоқталсақ, бизнес седанның салоны кеңейіп, ішіндегі жарықтандыру жүйесі диодты шамдарға ауыстырылған. Жолаушыға жарықтың түсін таңдау мүмкіндігі ашылды. Сондай-ақ жаңа Superb-тің жүк салғышы кілтсіз басқару функциясымен қамтылды. Седанда алғаш рет 3 бағытта климат бақылау жүйесі орнатылды. Бұл көліктердің құрылысы Өскемендегі автозауытта іске асырылатын болады. Қазақстанда Шевроле маркасының саудасы қызып тұр. Соңғы жарты жылда елімізде компанияның 450 автомобилі сатылған. Мәселен, дәл осы кезеңде өткен жылы 237 данасы ғана саудаланған еді. Яғни, жалпы көрсеткіш 90%-ды құрап отыр. Тұтынушылар арасында зор сұранысқа ие модельдер арасында Шевроле Круз бірінші орында. Алтайда бұл көліктің барлығы 238 данасы сатылған. Шевроле Трекерден 106 және Шевроле Авенг оның 56 данасы өз қожайынын тапқан. 2017 жылдың екінші жартысында Шевроле маркаларының басым бөлігі қазақстандықтарға жаңа үлгілерде ұсынылатын болады. Келер жылы жарық көретін кварцтың сериялық моделінің дизайны дәл осы көрмеде көрсетілгенмен бірдей болады деп айту қиын, бірақ ортақ жалпы пішіні сақталатыны анық. Басы бұл жерде жасыл технологиялар, мәселен 2018 жылы Peugeot маркасының
3008-ші модель жарық көрет, оғанда дәл осы кварцтікіндей гибридті мотор қойылады. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман, Хабар 24 арнасынан драйв бағдарылмасын өткізу алмаңыздар. Жолда абай болыңыздар.